Сәлем достар! Сіздермен бірге ерекше тағамдар әлемі. Бүгін ең оңай жасалатын, нәзік және дәмді десерттің жасалу жолын көрсететін боламын. Керек ингредиенттер төменде көрсетілген. Ең алдымен 20 грамм желатинімізді 100 мл жылы суға саламыз және араластырып 20 минутқа ісінуге қойып қоямыз. Мінекей 20 минут желатиніміз ісінді. Ендігі кезекте ішінде түйіршіктері қалмас үшін микроволновкаға 1-2 минутқа салып аламыз. Сол кезде одан әрі жақсы ериді. Содан соң дәмді болу үшін сахарный пудра саламыз. Шекерден гөрі ешқандай білінбей жақсы еріп кетеді ішінде. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Алдағы уақытта көптеген рецепттермен бөлісетін боламын. Бар болғаны осы ғана. Енді бар заттарды тек таза табамызға құйып шығамыз. Ең алдымен варенецімізді құямыз. Содан соң ертілген желатинімізді дәм хош иіс беру үшін ванилин себеміз. Сіз оны пайдаланбасаңыз да болады. Мінекей осы қоспаны жақсылап тұрып араластырамыз венчикпен. Содан соң әдемі деген ыдысыңызға құйып, ішіне қалауыңызша жеміс-жидек салып, холодильникке 40-45 минутқа қатырып қойсаңыз болады. Сонда қоюланып, желейный болып шығады. Мінекей мен мандаринді пайдаландым, өзім жақсы сүйіп жейтіндіктен. Сіз құлпынайды, черниканы немесе басқа да жемістерді пайдалансаңыз болады. Осылайша міне 40-45 минутта холодильниктен кейін ең жеңіл дәмді десертіміз дайын болады. Ешқандай төгілмейді, бәрі қатты. Үстіне кокосовый стружкамен әсемдедім және кивиді пайдаландым. Өте нәзік және дәмді болып шықты. Сіз де жасап көріңіз. Баршамызға ас болсын достар!